Новый ұн салатын шілегіммен бір нәрсе жасайын деп шығардым. Айлы күн, қайлы күн, қайсыздар. Шілектің орнына кеп қалдық жаңадан этикеткімен. Телефонды штативке қойып басайын десем, мына албасты сын қапты, бір ұрдым бұны. Е, қуасың ба, скотчта қанша уақыт тұрдық қой жарап. Рахмет етпейсің ба қайта? Сұмырай. Рахмет, рахмет. Сен маған рахмет айту керексің, мусорға тастамағаныма. Нервная ма, бір өліп кеткен осы қатын ше? Қарнаш шығар, хозяйка заварка жеваш кішкене. О, тоба, заварка кішкене, ойланып сөйлесесің. Басқа-басқа заварка жеп қарны тойып қапты деген адам естіген жоқпын мен. Ұн салатын шелек не істеді сонша? Не істегенін есіңе түсірейін ба? Анан қара. Енді соған бола соны ауыстыруға бола ма айтшы? Ұнды дайындап тастайын десем таусылып қапты. Не болды, таусылып кімдері маған қарап қалды ма? Менің қалыңмалым қазір 3 миллион емес 10 миллион. Сені 10 миллионға кім сатып алайын деп отыр, қуамат. Еще двухэтажный коттедж десей. Еще двухэтажный коттедж. Қамырды ыстық суға бастырамыз. Море, море. Еш шайник күйдік мұны ыстық суыңа босай дез. Тұздан кейін сливочный маслан ертіп, соны саламыз, сосын суды құйып, осылай бірінші қасықпен араластырыңыздар, қолдарыңыз күйіп қалмасын. Пиязды шығардым. Айналайын, базарға барсам бізге де анандай бір контейнермен ала келші, өлдік қой пакетте жазып оны ыстықтап. Осылай тез сөйлеуді қайдан үйреніп аласыңдар? Жерасты оқу орнында журналистика факультетін бітіргенмін. Бұны ашып боламын дегенше көзімнен жасым шығып, ана жабыстырып қойған кірпіктерім түсіп қала жаздады, басынан бір ақ ұрдым. Мынауың жынды ғой, ұрма. Тілін шығайын депті сен. Қазір мен саған көрсеттім, екіге бөліп осылай майдалап турап тастадым. Е, мына тақтай қартаймайды екен. Ту, пенсияға жібермей отыр ғой, мына пенсияға. Айналайын, алшы базардан новый тақтай деп қанша рет айттым, болмайды. Өтірікпен сынып қалсай? Тұзын қостым бұған да. Аздау салын, ашып көтерер бәрі жеріміз. Қара бұрышын салдым. Мә, сен вообще салынбашы еу. Сосын қызыл бұрыштан салдым. Жақсылап араластырып қойып қойып, жаңа әлде қамырды осылай жүбі-жүбі қайтып жайып, үстіне майды жақтым. Е, қамыр жалпаңнан түсіп жата бермей кішкене қимылдасайсың де. Мен өзі жату үшін арналғанмын ғой. Бір де бенсем аяғым жоқ та. Жаңағы дайын пияздарын салып, орап, осылай дөңгелектеп қойдым. Аналар бүгін жетеміз кішкене өсек айта тұрайын, а? Маған анандай абіржегендерді айтшы. Жалпы қазір не жасайын деп отыр сенен өзі? Анда қытырлап нан жасайын деп отыр, ішінде пияз бар ше. Екінші, үшінші зуаланы қойдым, сонымен онды шашып атсам, мына екеуі бұрқ бұрқ етеді. Не болды, жақтырмасаң жы десе кетеміз ғой. Ойбай ойбай, кешіріңдер, кешіріңдер деп сүртіп қойдым. Сен сүртпей ақ қойғаның әдемі болып тұрады, жаңағыдай естественный болып. Шашал десең басылатын бәле ғой бұл. Төртінші зуалаға тек май жақтым, бұған балалар жейтін болғаннан кейін пияз қоспадым, онда орап апарып қойдым. Хозяйка, сен ертең тақтай аласың ғой, сол кезде обязательно сковородка алшы, мен тек білініп түсіруге арналғанмын ғой. Болды братан, бір ауыз бұл жағын сөзін қып қызыл документ қой деп бұны алдап алдап қойдым да, қамырды осылай жайып, екі жағын сковородкаға қыздырып, пісіріп алдым. Бірінші очередь балаларыма бердім, бұлар қасымда жүр, мама болды ма, болды ма, пісті ма деп. Сосын кейін өзім пиязы барынан дәм ауыз тидім, өте дәмді шыққан, сіздер де жасап көріңіздер, ас болсын.